Қайырлы күн шебер ханшайымдар. Бүгін біз сәнді кішкентай қыздарға қалпақ тоқитын боламыз. Ол үшін бізге крючок, мынандай фиолетовый жіп и сары жіп қажет болады. Ал енді жұмысымызды бастайық. Біздің бас киіміміз қалың болып шығу үшін біз екі қабаттап тоқитын боламыз. Ал енді бастаймыз. Басын бірінші бет түйінеп аламыз. Осыны 78 рет тоқитын боламыз. 1, 2, 3, өстіп айналдырып 78 штук сеп шығамыз. 1, 3, 4 кәз. Міне біз 78 штук тоқып алдық. Енді осыны қазір қосып жайлап бастаймыз. 78 штук тоқып болған екен, соңғысынан қосып, домалақ қып кіріктіріп алып, оны шығарғаннан кейін 4 рет жүргіземіз. 1, 2, 3, 4. 4 рет жүргізіп, жіпті бір айналдырып, одан кейінгі неден 1 рет, 2 рет. Міне бар қатарын өстіп айналдырып шығып тоқып шығатын боламыз. Міне біз бетіп тоқып болған екен, соңғы бөлігін біріктіріп алып, кіргіземіз. Жіпті енді 3 рет тоқитын боламыз. 1, 2, 3 рет тоқып, жіпті бір айналдырып алып, мына біріншіден бүйтіп оң жағынан кіргіземіз. Жіпті тағы айналдырып, кейінгісін енді бір қатарды оң бетінен, екінші қатарды сол бетіне шығарамыз. Біз екеуін істедік, та екеуін көрсетейін. Міне осылайғы біз айналдырып тоқып шығатын боламыз. Міне біз мына жерге дейін айналдырып шығып тоқып болдық. Енді мына жерден біріктіреміз. Осыдан кейін 3 рет жүргіземіз. 1, 2, 3 рет жүргізіп, бір айналдырып, алдыңғы бергі планға шығарамыз, бергі неге жүргізіп, қайтып тоқып шығатын боламыз. Біреуін алдына қарап тоқытамыз, біреуін артқа қарап тоқимыз. Міне осылай бізде, мысалы, мынау 1, 2, мына 3-ші қатар тоқып жатырмыз ғой. Енді біз осындайдан 4 қатар тоқитын боламыз қазір. Міне біз 4 қатар емес, 5 қатар қылып тоқып шықтық. Енді кезек мына сары жіппен үсті жағын тоқитын боламыз.
Сары жіпті жалғап, 5 қатар тоққан екен. Сары жіппен енді үстін тоқып бастаймыз. Ол үшін мына жерден сары жіп жалғап болған екен, өткіземіз. 3 рет өткіземіз. 1, 2, 3 рет өткіземіз. Жіпті бір айналдырып болып, 3-ші теске кіргіземіз. 1, 2, 3. 3-ші теске кіргіземіз жіпті. Жіпті бостау қылып ұстаңыздар. 1, 2. Екінші рет тоқимыз. Бірінен 2 рет өткіземіз. 1, 2. 2 рет өткізіп алдық оны. Осыны 2 рет өткізіп болған екен, жіпті бір айналдырамыз. Мына алдыңғы бірінші тесіктен 5 рет өткізіп шығамыз. 1 рет өткіздік. Жіпті тағы айналдырамыз. 2 рет өткіздік. 3 рет. 5 қатар тоқып болған екен, енді сары жіпті қосып тоқитын боламыз. Сары жіпті екеуін байлап аламыз, сары жіпті де 2 қабатпен тоқи береміз. Сонда біздің қалпағымыз қалың болып шығады. 3 рет жүргіземіз. 1, 2, 3 рет. 3 рет жүргізіп жіпті бір айналдырып аламыз да, 3-ші тесікке кіргіземіз. 1, 2, 3. 3-ші тесікке бір кіргіземіз да, жіпті бір айналдырамыз. Біреуі болды. Енді осыны 2 рет өткізіп шығамыз. Жіпті бостау ұстай беріңіздер, себебі анда тартылмай әдем болып шығады. Енді 2 рет өткізіп болған екен осыны. Крючокқа жіпті бір айналдырып, бірінші кіргізген тесігімізге осы жерден 5 рет жүргізіп шығатын боламыз. Мынандай қылып. Жіпті бос қыламыз. 1 рет, 2 рет, 3 рет, 4 рет, 5 рет болған екен, 5 рет жіпті ең соңғысында өткіздік, тағы бір өткізіп аламыз. Осылай мынау. Енді осыны тағы да 3-ші қатарға 1, 2, 3. 3-ші қатарға жіпті бір айналдырып алып, 3-ші қатарға кіргізіп, 1 рет, 2 рет жіпті бостау қыламыз. Енді 2-ші істейміз. 2 рет тоқып шығып, енді жіпті бір айналдырып алып, тура мына бірінші кірген тесіктен 5 рет өткізіп шығамыз жіпті. 1 рет, 2 рет, 3 рет, 4 рет, 5 рет. 5 рет жіпті өткізіп, жіпті осылай біз айналдырып тоқып шығатын боламыз. Міне осы жерге дейін тоқып болғаннан кейін мына жақпен басын біріктіреміз. Сөйтіп 4 рет тоқып шығамыз. 1, 2, 3, 4 рет тоқимыз. Теріс қарап айналдырамыз. Осыны айналдырып болып, жіпті бір айналдырамыз да крючокқа мына қатарға жүргізіп шығамыз. 5 рет. 1, 2, 3, 4, 5. 5 рет жүргізіп, крючокты шығарып, кейінгі қатар, кейінгі неге өткіземіз. Кейінгі тесікке мынаған өткізіп, 1, 2, 3, 4, 5. 5 қатар өткізіп, тағы бет айналдырып, кейінгі қатарды тоқимыз. 1, 2, 3, 4, 5. Міне, біздің мына қатармен, оң жағымен қараған кезде мынандай өрілген болып шығу керек. Міне шебер қаншайымдар осындай әдемі
Қалпақ дайын болды. Енді осы қалпақтың басына біз мынандай тігетін боламыз. Міне біздің сәнді бас киіміміз дайын болды. Осылай тоқып көрсеңіздер, көрулеріңізге кеңес беремін.